Семейлік тәртіп сақшылары қала тұрғынынан 4 Қытай сөмкесіне толтырылған есірткі затын тәркіледі. 13 тамыз күні Көкнар 2017 жедел алдын алу шарасы аясында полиция қызметкерлері үйінде марихуана сақтаған 30 жастағы ер адамды ұстады. Есірткі затының негізгі бөлігі 4 сөмкеге салынып, балконда сақталған. Қалғаны полиэтилен орамаларға және ұнның пакеттеріне өлшеніп салынған. Қазір полиция қызметкерлері есірткінің қайдан жеткізілгенін анықтап жатыр. Жалпы салмағы 51 келіден асатын марихуана еліміздің оңтүстік өңірінен әкеліну мүмкін деген болжам бар. Бұдан басқа ер адамнан 4 миллион 777 мың теңге табылған. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оған есірткі затын сақтап, сатты деген айып тағылып отыр. Бүгінде сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Он успел кое-какую часть сбыть. Ол есірткі затының біраз бөлігін саудалап үлгерген. Сондай-ақ бұл адамнан сатып алған тұрғындар да ұсталды. Олардан да кептірілген марихуана тәркіленді. Күдікті бірнеше ай бойы пәтер ауыстырып отырған. Есірткі затын негізінен қаланың орталық бөлігінде түнгі уақытта сатқан.